Сіңізде аяқ киімді киіп көру нені білдіреді? Түске аяқ киім көруді әркім әртүрлі болжап жатады. Түс жорушылардың болжамдарына сәйкес, түсіңізде аяқ киім көру жақсылықтың не болмаса, жамандықтың да белгісі болуы мүмкін. Осыған орай, бүгінгі материалда түсіңізде аяқ киімді көрсеңіз, оны қалай болжаған жөн? Осы сұраққа жауап береміз. Түс жоруға кіріспес бұрын, алдымен түсіңізді бүге шігесіне дейін еске түсіріп алыңыз. Егер бойжеткен түсінде жазғы баулы аяқ киімді өлшесе, бұл жақсылықтың белгісі болып табылады. Ал туфли киіп көрсеңіз, шынайы өмірде жағымсыз жайттарға дайын болу керектігін ескертеді. Мақсатқа жету үшін біраз тер төгуге тура келмек. Аяқ киімнің түсіне де мән берген жөн. Қара түсті аяқ киім кәсіптегі жетістік. Ақ түсті тұрмыс құрасыз, немесе үйленесіз. Сары түс айырылысу және шытырман оқиғалар. Қызыл түсті аяқ киім қауіпті қарым-қатынас. Күміс түсті, яғни серебристый түсті аяқ киім оғаш идеяларыңыздың өзі де сәтті болады. Түсіңізде бір ғана аяқ киімді өлшеу шынайы өмірде әділ болып, жақындарыңызға қамқор болу керектігін білдіреді. Өлшеген аяқ киіміңіз үлкен болса, өзіңізге тым көп жүк арттыңыз деген сөз. Ағзаңыз шаршап, біраз тынығуды қажет етуде. Ал түс әлемінде биік өкше кию жақсылықтың нышаны болып табылады. Көп ұзамай мәнсабыңыз өседі деген сөз. Жас қыз немесе келіншек өз туфлиін өлшеп жатса, онда көп ұзамай тұрмыс құрып, бала босанады деген сөз. Ал біреудің аяқ киімін өлшеу болашақта отбасылы адаммен қарым-қатынасқа түсетініңізді білдіреді. Сондықтан түсіңізде де өз аяқ киіміңізді ғана киген абзал. Ванганың түс орамалы. Болгарияның атақты көріпкелі түсіңізге аяқ киім кірсе, қандай мағынаны білдіруі мүмкін деген сұраққа жауап іздеп көрген. Ванганың аяқ киімге қатысты болжамын назарларыңызға ұсынамын. Егер түсіңізде бәтеңкені шешіп жатсаңыз, онда бір жаққа сапарға аттанасыз немесе қоныс аударасыз. Түсіңізде аяқ киіміңізге шеге кіріп кетсе, онда өміріңізде қиындықтар орын алуы мүмкін. Кішкентай аяқ киім көрсеңіз, онда айналаңыздағы кейбір адамдармен арақатынасыңызды үзгіңіз келеді деген сөз. Өз аяқ киіміңізді өлшеп, киіп жатсаңыз, онда өміріңіз түбегейлі өзгереді деген сөз немесе өз махаббатыңызды жолықтырып үйленесіз. Егер аяғыңызға біреудің аяқ киім киіп алсаңыз, онда сол аяқ киімнің иесі сізді басынады деген сөз. Егер аяқ киім өлшеп, бірақ оның өлшемі сізге сай келмей жатса, онда жұмыс орныңызда қиындықтар болады деген сөз. Миллердің түс жорамалы. Көптеген адамның түсін зерттеп, олардан қорытынды жасаған танымал психолог Миллер өзі түс жорамалын жасап, түсте аяқ киім көруді кейде жақсылықтың, ал кейде жамандықтың белгісі деп қорытындылаған. Солардың кейбірін назарларыңызға ұсынамын. Аяқ киімді күтіп немесе жөндеп жатсаңыз, онда сізді алаңдатып жүрген мәселе өз шешімін табуы тиіс. Егер дүкенде жаңа аяқ киім көрсеңіз, онда айналаңыздағылар сізге құрметпен қарап, қаржылық жағдайыңыз едәуір жақсарады. Егер аяқ киім аяғыңызға тар болса, онда отбасыңызда қиындықтар болуы мүмкін немесе сүйіктіңізбен жолыңыз екі айырылады. Егер лас, ескі аяқ киімді көрсеңіз, бұл жамандықтың белгісі. Өз мақсатыңызға жетер жолда тәуекелдер көп болып, олармен күресу қиынға соғуы мүмкін. Түсіңізде аяқ киімді жоғалтып алсаңыз, онда өзіңізге ұнайтын заттан айырылып қалуыңыз да ғажап емес. Егер аяқ киіміңізді ұрлап кетіп, аяғыңызда тек шұлық қана қалса, онда өз қалауыңызға жету үшін кейбір нәрселерден бас тартуыңызға тура келеді. Егер аяқ киім сыйлап жатса сізге, онда көп ұзамай өміріңізде қуанышты жағдай орын алып, жақсы жаққа қарай өзгерістер болады деген сөз. Нострадамустың түс жорамалы. Француздық танымал алхимик өз түс жорамалында егер аяқ киім көрсе, онда жеке өмірде өзгерістер болады деп жазған. Мысалы, әйел адамның аяқ киімін көрсеңіз, не келесесіз? Ескі, тозған аяқ киім отбасылық өмірде бақытсыз екеніңізді, ал жаңа аяқ киім отбасылық өміріңіз ұзақ әрі баянды болады деген мағынаны білдіреді. Түсіңізде жыртық аяқ киім көрсеңіз, онда ерлі-зайыптылар арасында түсініспеушіліктер орын алады деген сөз. Аяқ киіміңізді жоғалтып алсаңыз, онда екінші жартыңызбен айырылсасыз деген сөз. Фрейдтің түс жорамалы. Австриялық психиатр түс дегеніміз адамның психологиялық белсенділігінің жемісі немесе өмірде орындай алмай жүрген арманы, сондай-ақ қажеттіліктерінің белгісі деп білген. Психоанализдің негізін қалаушы Фрейдтің түс жорамалы қазіргі замандағы ең ерекше түс жорамалы болып табылады. Ол былай деген екен. Егер аяқ киім дәл келсе, онда алаңдайтындай жағдай жоқ. Демек, сіздің сексуалды өміріңізде барлығы дұрыс деген сөз. Егер
Аяқ киім аяғыңызға үлкен болса, онда өзіңіздің сексуалдық өміріңізге ден қойған үшін. Егер аяқ киім кішкентай, әрі аяқтарыңызды қысса, онда сіздің жұбыңыз сексуалды тұрғыда сізді қанағаттандыра алмайды деген сөз. Егер су болған аяқ киімді кептіріп жатсаңыз, онда жоспарсыз жүктіліктен қорқасыз деген сөз. Егер өзіңізге ұнайтын аяқ киімді таңдап жатсаңыз, онда өз жұбыңызды таңдарда сақ болған абзал. Дүкеннен аяқ киім сатып алып жатсаңыз, онда өміріңізде тағы бір махаббат хикаясы болады деген сөз. Егер түсіңізде ескі, әрі тозған аяқ киімді көрсеңіз, онда жұбыңызға деген сезіміңіздің суып бара жатқанын білдіреді. Лас, әрі кір аяқ киімді көрсеңіз, онда жыныс мүшелеріне байланысты сырқатқа ұшырауыңыз мүмкін. Демек, сізге кім көрінгенмен төсек қатынасына түспей, сақтану шараларын жасау қажет. Ислам түші орамалы. Ислам түші орамалында аяқ киімге қатысты мынадай болжамдар бар. Аяқ киіміңіз аяғыңызға дәл болмаса, онда қаржылық жағдайыңызға байланысты қиындықтар туындайды. Табаны жоқ ер адамның аяқ киімін көрсеңіз, онда бұрын тұрмыста болған әйел адамға үйленесіз. Аяқ киіміңізді жоғалтып алсаңыз, ажырасасыз. Аяқ киімді сатсаңыз, аурудың немесе жұбайыңыздың қайтыс болуының белгісі. Жаңа бәтеңке өміріңіз жұмақ болады. Аяқ киімді көріп, бірақ оны аяғыңызға кимесеңіз, аяқ астынан ақшаға қол жеткізесіз. Мезгілге қарай аяқ киім кисеңіз, онда қуанышты жаңалық естисіз, ал керісінше болса, онда бұл жамандықтың белгісі. Цветковтың түші орамалы. Астролог әрі хромант Евгений Цветков түші орамалында мынадай болжамдар айтады. Түске аяқ киім кірсе, онда бұрын соңды барған жерге саяхаттап, жаңа қарым-қатынастар құрасыз. Түсіңізде аяқ киім сатып алсаңыз, онда екінші жартыңызды күтесіз. Аяқ киімді жоғалтып алсаңыз, немесе оны сатып жіберсеңіз, онда сізді сатып кетуі мүмкін. Сатқындық орын алады. Аяқ киімді сатып жіберу жақын адамдарыңыздың денсаулығына шарлайды деген мағынаны білдіруі мүмкін. Жалпы, аяқ киімге қатысты түстер жақсылықтың белгісі, сонымен бірге ішкі психологиялық қиындықтардың белгісі де болуы мүмкін. Егер тіпті жаман түс көрсеңіз де, көңіліңізді түсірмеңіз, жақсыға жоруға тырысыңыз. Жаңа аталған түс орамалдарына сүйеніп, бәрі жақсы болады деп сеніңіз. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.